5-ші Азия чемпионы Данияр Каленовке Петропавл қаласынан бір бөлмелі пәтер берілді. Спортшының қуанышына әріптесім Берік Қасен ортақтасты. Даниярдың ата-анасы, ағасы мен қарындасы Жамбыл ауданынан қалаға 2005 жылы көшіп келген. Содан бері олар баспананы жалдаумен келеді. Әкесі Рамазан баласының болашағынан зор үміт күтеді. Даниярым менің осы бала кезінен өзі қолын сауыстырдық. Содан мектеп, спорт мектебіне қабылдады. Сол кезден өзі спортқа деген еңбек қорлығы сондай ынтасы сол жақсы болды. Осы сәтті грек-рим күресінен Азия чемпионы Данияр Каленов көптен күтті. Анасы Айнагүлге баспаналы болғысы келетінін талай рет айтып жүрген. Биыл арманы орындалды. Жергілікті билік Данияр Каленовке 20-ші мөлтек ауданындағы көпқабатты тұрғын үйлердің бірінен бір бөлмелі пәтер берді. Туысқандарының қуанышында шек жоқ. Айнагүл Каленова баласының еңбегі тиісті дәрежеде бағаланды деп есептейді. Облыс әкіміне, спорт бастықтарына бәріне қолдап, осы балама квартир беріп атқанына мыңда бір рахмет. Қуанышымызда шек жоқ. Осылай биіктен көріне берсін баламыз ертең. Әлем чемпионы, олимпиадаға баруға жазсын, деніне саулық берсін. Қазіргі таңда Данияр көпке үлгі. Онымен ағасы мен қарындасы да мақтанады. Айтпақшы, олар да спортқа бет бұрған. Берік Қасен, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.